Достар, сіздермен бірге мен Эмма Тока. Бүгін менде жаңа видео, яғни жаңа сериал Өгей ананың екінші сериясы. Алып біз киномызды бастаймыз. Ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мен деген көптеген сериалдарды шығаратын боламын. Киномызды бастайық. Қызым, тұр, тұр деймін, қызым. Анель, тұр. Тұр, қызым, тұрсашы. Не болды, мам? Қызым, жүр, ауылға кетеміз. Жарайды. Әке, өзім ұстап алайын, жүр. Жарайды. О, қалайсыздар, мама? Сәлем, сәлем бердік. О, бақытты болыңдар, дәл үстінде келдіңдер ғой? Иә, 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 келдік. Иә, иә. Келіңдер, келіңдер, шай ішіңдер. Айтпақшы, қалайсың, Әнел қызым, жақсың ба? Сені көрмегелі көп болды ғой. Иә, әже, жақсымын. Ә, жарайды, ана жаққа бар, заттарын орналастыра бер, жарай ма? Жарайды, жарайды, әже. Әке, маған бер, ол заттарын өзім орналастырамын, жарай ма? Бара бер өзің, атажанмен шай іше бер. Жарайды. Жарайды. Жақсы, бара бер. Чух, мына бір ауыр болып кетті ғой соншама. Гүлбануға звондайыншы, не істеп жатыр екен? Алло, Гүлбану, қалайсың? О, жақсы, не болды? Қаяқтасың? Ой, біз ауылдамыз сол. Баяғы ауыл байскілердің әулетіне келін болып түскенде. Қазір сүйіп көремін соны, өкінемін ғой сол. Хотя күшті емес пе? Ой, тасташы, несі күшті оның? Бәрі ауыл байский. Жарайды, қазір мен келемін, әже. Жарайды, жарайды. Так, мамам не деп жатыр? Сен білмейсің бе не? Біз деген мен негізі Әнелдің бірінші әйелінен тапқан ғой анау. Сосын одан кейін анасы жол апатынан қайтыс болды ма, сондай болды. Содан кейін мен алды. Сөйтіп қазір сөйтіп жүр қой, ұқсай алмай. Жарайды, пока, Гүлбану. Бұл қандай сонда? Мен өзіме сұрайыншы. Құрысын, мына қызын заттарын орналастырады, кіршілеп жүр тағы. Заттарын орналастырып болдық, бәрі құрысын істеп жатыр екен. Ой, не істеп жатсыздар? Ә, шай ішіп отқанбыз ғой сол. Ой. Сендер азанда кетейік дейді ғой. Иә, иә, кетеміз азанда. Ә, шайдан алып отырсайшы. Ойбай, достар. Шайдан алып отырсайшы. А, жоқ, керек емес, керек емес шай. Ә, ертең кетесің бе сендер? Иә, иә. А, жарайды. Өй, жарайды. Ас болсын бәрілеріңізге. Иә, ас болсын. Жарайды, пап, мам, біз болдық, ұйықтай берейік. Әй, ойбай. Уш. Ұйықтаған емес, мына жерге кім жинайды? Ой, жарайды, бар, жата беріңдерші. Ту, бір. Не болды, не болды? Сен мамаң маған ұнамайды. Қош, қай жері ұнамайды? Нормально ғой. Ұрса береді күнде. Балам, кел, жат мына жерге. Атажан қасына. Қайыр күн ал бізге. Қызым, сабағың қалай, жақсы ма? Иә, жақсы ғой бәрі. Ой, мен шайым кеттім ғой. Әже, көмектесейін бе? Ау, қарағым, жоқ, жоқ, керек емес, құрсын. Өзің бар, ұйықтай бер. Азында, азында ерте тұрады. Жарай ма? Ұйықтай бер, жаным. Иә, мен әне кроватқа, кроватқа. Кім еді? Ой, ана атың кім еді? Құрғырай. Кім, кім? А, Жаншуақ, ойбай, қалай еді? Жантуған, Жантуған. А, Жантуған. Жатыр ма кроватта, ана кіттай бәле? Жатқан шығар. Ә, жарайды, жүре қойдың. Қызым, ұйықтайық. Жарайды. Әже, көмек керек болса жіберіңіз. Ә, ой, ешқандай көмек керек емес. Үш нәлер ұйықтап қапты ғой. Ойбай, мен не беремін жатыр. Ойбай, достар. Ой, бір нәк шаққа жинадық қой. Бір ана келінді көмектесейік демейді ғой. Ей, бір. Ой, жарайды. Жатыр екен ғой нәлер. Ей, тұрсайшы, мына ортасқа жатсын да. И жан балапан, жата. Достар, сонымен де бұл екінші сериясы аяқталды. Үшінші сериясын күтіңіздер. Ол ең соңғы серия болады. А, ойбай, иә.